Сол қолменен бір чапчып, айды кармап алыпмын. Оң қолымда күн тұрады, сол қолымда ай тұрады. Күнді қармап имеріп, айды қармап имеріп, күн ордына салыпмын. Күн менен айға аралаш. Мен чақмақ ұрып алыпмын. Бұны Ақбалта әулие кіндік кесіп кір жуған жерді табады екенбіз, мәңгі қоныс болатын елді табады екенбіз деп жориды. Енесайда бұғана еміп өсіп, атқа қонған Алатаудың күнгейі мәңгілік қоныс болған. Түркі ұлының күн астында сенбеуін көксеген қырғыз бауыр, қош келдің! Now let's welcome the Kyrgyz brothers. In the lyrics of Manas Batyr, the great dream of the Turk is given as a dream. This is what is saying of Akbalta says. We will find a country where there will be an eternal settlement, the Republic of Kyrgyzstan. Қырғыз бауырларымызға қошеметтеріңіз, ағайын. Тамыр үзбей даладан. Қытай билеп мұқалы, астында айтсақ болмай ма? Мерейі асып болды, тасқанда айтсақ болмай ма? Тура сөзді астында айтсақ болмай ма? Дәл солай күшпен Еуропаға. Бәрекелді!